Кеңістігінде қуат көзін табамыз. Жерді бәріміз қорғауға күшімізді саламыз. Біз жеңімпаз жеткіншектер, қара батыл бол, балақай. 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 Инг. Хана. Копал. Біріккен күш. Балақай. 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 Жеңімпаз жеткіншектер. Өткен бөлімде оғаш қалпақ киген бала мен оның достарына құбыжық шабуылдады. Бәріміз ұйқы құбыжығының түс көрсететін көпіршігіне тап болдық. Ойын ережесін білмейтін Папазоллаға дойбы ойнауға тура келді. Ойын қалай боларын көрейік. Қалайша? Неге бізде дойбы тастары болуымыз керек? Ұят-ай, масқара. Қап, білесіңдер ме? Дойбы ойынын ешқашан ойнап көрмеппін. А? Ойнамағаны қалай? Ендеше неге дойбы ойынын таңдадың? Жетер ғане, ойынды бастайық. Өте жақсы. Ой, Мені неге жылжытасың? Ей, ей, бұл менің дойбым. Не? Мұнымен не айтқың келді? Ұят-ай, масқара. Мен тек былай миымды жаттықтырып тұр едім. Міне, сарбазды жылжытайын. Достар, енді қайттік. Оның бұл ойыннан мүлдем хабар жоқ секілді. Мен ойлағаннан да оңай болуда. Өміріңде бір рет болса да дойбы ойнап па едің? Шахмат сияқты емес пе? Әрине жоқ. Оу, олай емес пе? Ендеше маған үйретесің бе? Үйретудің қажеті жоқ. Сонда оңайырақ болады. Тіпті білсе де мені ешқашан. Қазір менен жеңіліп қаласың, ұсқынсыз құбыжық. Ақылсыз екенсің. 5 дүркін чемпионды жеңе алам дейсің бе? Сен маған ұсқынсыз құбыжықтардың чемпионы секілді көрінесің. А, 3 рет ойнаймыз. Ха, неткен дөрекі едің. Кім 2 рет жеңсе, сол жеңімпаз атанады. Дайынсың ба? Қанекей, шайқас алаңында жүрегім еркіндік үшін соғады. Қане, бастайсың ба? Жақсы, сен бірінші баста. А? Мен бе? Жақсы. Мұны аңқау болмасаңшы. Ұтылдық. Кім ұтылды? Менде әлі бір дойбы тасы қалды. Жақсы. Құрған тұзағыма дәл түстің. Дойбы тастарым таусылды. Жеңімпаз мына мен. Ей, мұның не? Дойбы тастарым түгел таусылды. Сондықтан мен чемпионмын. Ой, олай емес. Егер тастарың таусылса, жеңілгені. Ол әлі түсінбепті. Бірінші ойында ұйқы құбыжығы жеңді. Егер тағы бір рет жеңілсеңдер, онда мәңгі тұрақтап қаласыңдар. Егер дәл осылай ойнаса, мұнда қалатынымыз анық. Мына жерден кету керек. Мына жерден шығар. Бекер тырысасыңдар. Тастарыңды қозғағанда ғана қимылдайтын боласыңдар. Менен оңайлықпен құтылмассың. Не болып жатыр? А, ата, амансыз ба, ата? Хей, атамды тез босат. А, Айтқаным болсын. Рас па? Әрине, егер Папа Солоның орнына басқасы ойнап, жеңіп шықса босатам. Әй, ұсқынсыз құбыжық, ойынның ортасында мені ауыстыра алмайсың. Менің әлі демім, мен саған жаңа ғана жол бердім. Екі ойынымыз бар, қайтадан. Не екі ойын дейді? Иә, дойбының екі ойынын айтады, атай. Ұйқы құбыжығына дойбы ойнауды ұсынған болатынбыз. Жеңімпаз деп ойлап едік қой. Бірақ жеңілдіңдер. Масқара. А, дойбы ма? Папа Солоның орнына мен ойнайын. А? Сенімдісіз бе, ата? Мұны ойнай аласыз ба? Әй, әрине ойнай алам. А, жақсы. Папа Солоның орнына бар. Ол бекерге уақытымды жоғалтты. Әй, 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 сен не? Менің тас болғанымды қалайсың ба? Сөйлеме, сен жүр, қарт атай. Көп рахмет. Маған кішкене уақыт бер. Әрине, берейін. Мен ойлағаннан мықты болып шықты. Егер мұнда жүрсем, ол мені жейді. Ал мұнда жүрсем, тағы да жейді. Жарайды. Айла тәсіл қолданайын. Сосын. Ата, қатты сөйлемеңізші. Мұнда бәрі естіліп тұр. Ойбу, даусым қатты шықты ма? Жоспарыңды біліп қойдым, қарт атай. Ештеңе етпес. Жоспарды өзгертем. Оған мынаны жегізсем. Ата! Ойбу, тағы да қатты сөйледім, солай ма? Я. Не болып жатыр? Ей, ана оянды. Ха, мынаған қара. Ха, мінекей, мынаған қарап көр. Қайда қарайын? Мен мықты құрылғымын. Биі бар ма? Қараңдар. Қандай дәмді. Деген ай, артқа қойыңызшы, ата, өтінемін. Тыныштал, Гопал. Алдымен мынаны көрсеңші. Тамақ қайда? Не болып жатыр? Мені кері айналдыршы, өтінем. Қалай екен? Мықты құрылғыны жеп қойды ма? Жоқ, мықты тасымды жеп қойдың. Керемет! Менің деңгейіме жетіп қалдың. Тым көп сөйлейсің. Міне саған. Қане, ата, адудуды жолдан ал. Мені жегенін қалайсың ба? Ұйқы құбыжығы, маған да екі жегізіп мықты адуду биін айналдыр. Сонда батыл балақайды жоямын. Тағы бір би. Мұқият қараңдар. Бұл мықты адуду-ду-ду-ду-ду-ду. Қолымнан бәрі келеді. Басың тым үлкен екен. Ей, ей, бұлай болуына неге жол бердің? Тамаша. Жеп қойғың келе ме? Екі рет баспен ұрамын. Бас ауырып қалған секілді. Күйіміз не болмақ? Оның жағында мықты адуду бар ғой. Сол жақтағы дойбы тастарын жолау. Бәрін ал. Тамаша, мен мықты бимін. Сондай. Пышаққа түсір. Айдағай соққысы. Енді сен жүресің. Айша. Қинап кеттің бе? Көмектес берейін. Алақай, маған жеңді. Алақай, тамаша. Екемен ойнағанда әлде қашан жеңер едім. Әзілдедім. Тогатай құттықтай әрекет. Айда, бір ұпай. Қуануға әлі ерте. Үш ойынның екеуі ойналды. Соңғысында құпия арнайы жүру әдісімді қолданамын. Бол. Дайынмын. Сені күтудемін. Өзіңе сенімдісің ғой. Көрерсің. Тоқта, мықты құрылғың неге үшеу? Ол айла қолдануда, ата. Қорқып қалған ғой. Не, қорқып қалған мен бе? Иә, егер қорықпасаң, неге онда үш бірдей би қолданудасың? Үшеу ме? Төртеу десеңші, анда тұрған сопақ басты көрмеймісің? Ей, дұрыс айтасың, бұл әділетсіздік қой. Маған бәрібір, бұл менің түсім. Қулығын қарай көр. Жарайды, саған еш мүмкіндік бермеймін бәрібір. Жә, қулық сұмдық, менде 4 би тасы бар. Сонда мені қалай жеңбексің? Тыңдаңыз, бұл барып тұрған әділетсіздік қой. Әділет, әділет, түбінде біз жеңеміз. Ай, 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 қалай дәтің барды, төрт бұрышты бас. Ей, достар, жеңілетіндердің сылтауын естідіңдер ме? Тәйт, болды, қойыңдар, көп сөйлеп кеттің. Жүріс сенікі. Қызғалт айдаһардың соққысы. Ой, сол ақпа, Тогатайға қара, өте қабілетті. Қораздың соққысы, қанекей! Мынаны қара, мынаны жаса, бұқаның мүйізі. А? Маймыл емес пе еді? Ол басқа сөзді қолданды. Я, қызыл айдаһар соққысы. Қате жүріс болды. Екі басты айдаһар соққысы. Қап! Қана! Балапан айдаһарға қарсы. Әрине айдаһар жеңеді. Асығыстық жасама. Алдымен мынаған қара. Тәтті ащы балапан соққысы. Ашудың дәмін, қайғының дәмін, жеңілістің дәмін тат. Не, қалайша? Қалай ұнады ма? 4 биім бар еді. Бұл қалай болғаны? Үлкен қателік. Мына менен үйренулерің керек. Саған үйреткен мына мен емес пе едім? Ол саналмайды. Неге саналмайды екен? Қап, түс әлемі жойылып жатыр. Мына ұсқынсыз кесірткенің ісі болуы керек. Оның қалған тастарын жеп қой. Ақырған айдаһар соққысы. Мықты құрылғының шабуылы. Демалыс осымен тамам. Құрқылдаған тауық соққысы. Қарның ашқанда кездесейін. Ей, Гопал, соңында емес пе еді? Нелі жатырмын? Неге бәрі түрілдеп жатыр? Ой, кеш болмай тұрып оны жеңуге тиіспіз. Айдаһардың құпия әдісі. Жараланған тауық соққысы. Не, қулық жасадың. Айдаһар. Айдаһар, әйтеуір айдаһар соққысы. Сазайыңды тат! Әйтеуір осында келдім. Әлі үміт бар деген сөз. Қандай үміт жа? Қандай тұзақ? Еселенген тауық соққысы! Көзін жойыңдар! Жылдамдық соққысы! Алақай, жеңдік! О, бәрекелді. Жеңіліп қалдың. Мүмкін емес. Ай, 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 Ұстаз! Лақтыруға қалай дәтің барды? Ей! Қап, сені ме бәлем? Бұған сену қиын. Сен не, жеңілгеніңді мойындағың келмей ме? Сөйлеме, ұйықтататын толқын! Маған да шабуылдадың ба? Әділетсіз, әділетсіз. Ұстазым! Ақмақтар! Жарықтың күші! Әлсіз соққыларың маған түк әсер етпейді. Гопал! Не? Көздеріңді жояр алдында соңғы өтініштеріңді айтқыларың келе ме? Айтыңдар, күтем. Я, зол ұстаз! Тынысым тарылып барады. Өтінем, мені жалғыз қалдырмаңызшы. Есіңде сақта, шәкіртім. Зұлымдықтың көзін жойды, әділдіктің туын тік. Оларға ешбір өзіңді басынуға және мазақ етуге. Айтып болдың ба? Әлгінде ғана әлсіреп жатыр едің ғой. Міне, мынаны ала ғой. Белдікті саған мұраға қалдырамын. Енді мына кесірткенің сазайын бер. Алайда ерекше күшіңізден мәңгіге айырыласыз ғой. Ерекше күштерімнен айырылсам да, әділдік соңғы демім таусылғанша мәңгі, мәңгі жанымда қалады. Енді бар да көзін жой. Жоқ! Зол ұстаз! Ектен шықтың, ұйқы құбыжығы, ерекше күші! Әділдік және ұстазым үшін жазаңды беремін, дайындал қане! Мәссаған, жарайсың, Гопал! Сәл күтші. Оның сазайын берші, батыл балақай. Не? Неге мен шайқасуым керек? Жеңе алмайтын секілдімін ғой. Сөздері таусылмайды. Қане, маған бер. Ерекше күш. Ұйқы толқыны. Найзағайдың соққысы. Ха, соққыларыңа тойтарыс бере алам. Бәріне емедің ғой. Қыса! Бұл маған ба? Қандай сағат өзі? Өзің тексеріп көр. Тик-ток, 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 тик-ток. Ұйықта, батыл балақай. Тик-ток, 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 тик-ток. Қалағаныңның бәрін жасаймын, мырза. Тик-ток, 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 батыл балақай. Не боп жатыр? Ұйқың келді. Қатты ұйқы қысуда. Кеше таңғы 4-ке дейін жұмыс жасадым. Ей, мен әлі баламын. Жұмыс жасамаймын. Батыл балақайдың үш еселенген күші. Жоқ кідірші. Ұйытқыған дауыл соққысы. Төменге түсір. Жердің күші. Жұдырық соққысы. Батыл балақайдың найзағайлы соққысы. Жоқ! Ояндым. Батыл балақай жеңді деген сөз. Қана, Иң, қайдасыңдар? Қатты соққы. Тегеурінді тебіс. Бананды тоқашқа айнал. Ағашпен ұру соққысы. О, ұстаз, әлгі оқиғадан соң қалай тірі қалып жүрсіз? Әрине, тірі қалдым. Соңғы өтінішіңіз екен деп қалдым. Әрине, есімнен танғанға дейін айттым, бірақ көз жұмбадым. Охо, аяғым әлі ауырып тұр. Азырақ істемесеңші, тек аяғың қыстырылып қалды ғой. Не? Аяғыңды қыстырып көріп пе едің, а? Әрине жоқ, менің аяғым жоқ қой. Жә, маңызды емес. Әй, батыл балақай қайда? Күшімді қолданам. Тез адумен құрылғы қашып барады. Үрлей түс, құрылғы, үрлей түс. Олардан біраз қашықтыққа ұзап кетті. Иә, ендеше көпіршікті жаратын сәт келді. А? Неге дәл осы жерде жарды? Кешіріңіз, бастық. Қазақстан телерадио корпорациясының тапсырысы бойынша аударып дыбыстаған Казмедиа.